Сенім мен болашақ республикалық ата-аналар қоғамдық бірлестігінің бүгінгі күні енді атқарып жатқан жұмыстарына тоқтала кетсек, бұл қоғамдық бірлестік мысалға былтырдан бері ашылып, сол ең бірінші ата-аналар форумын өткіздік. Одан кейін биылғы Құдай бұйырса 10 қарашада облыста алғаш рет әкелер форумын өткізбекшіміз. Бұл форумның негізгі басты мақсаты әке асқартау деген ұғымды қайтару, әкелердің мынау тәрбиесіне, сосын мектептің жұмысына араласса дегенбіз. Мен енді қанша жиналыстарға барып жүрмін, сол жерде мектепте 95% мысалға аналар келеді. Бұл біздің әкелердің сол мектептің тіршілігіне, өміріне, оқу тәрбие жұмысына араласпайтындығын көрсетіп отыр. Яғни одан кейінгі бүгінгі күні әкенің әке болудың жауапкершілігін арттыру. Өкінішке орай бүгінгі күні біз әлем бойынша биылғы жылы ажырасудан 2-ші орында тұр екенбіз. Бұл да үлкен бір мәселе. Осыны мынау отбасын құру, оны жоспарлау, баланың алдындағы жауапкершілік, мысалға осы тақырыптарды қозғап сондай бір әкелер форумын ұйымдастырмақшымыз. Одан кейін әкелерге арналған бір тренингтер ұйымдастырғымыз келеді. Психологтармен бүгінгі күні шынында да заман өзгергесін, баланы да өзгерді. Бүгінгі күні бұрынғы балалар жоқ, қазіргі балалар бұрын мысалға айтатын еді, әкеңнен сұра, немесе шешеңнен сұра деп. Бүгінгі күні барлық ақпаратты біз интернеттен аламыз, сол себептен Мағжан Жұмабаев та айтқандай, бала тәрбиесі үлкен бір ауыр өнер деген. Сол мақсатта әркімнің өзінің тәжірибесі жетіспейді деген, осы мақсатта адамдар бір-бірімен пікір алмасу керек деген бала тәрбиелеуде. Сол осы бізде пікір алмасу алаңы ретінде осындай форумды ұйымдастырмақшымыз. Тағы бір біздің көрген мәселелердің бірі, бүгінгі күні мынау қоғамда ата-ана мен баланың арасында қарым-қатынас үзілген. Мысалға біздің облысымыз бойынша сол 170 ата-ана өзінің ата-аналық міндетін орындамай отыр. Мынау суицидтік жағдайлар болды, 40-қа жуық жасөспірім қыздардың аяғы ауыр болып қалған. Бұл да барлық мектеп жасындағы балалар. Сол себептен осы тәрбиеге бірінші баса мән беруіміз керек. Одан кейін біртұтас тәрбие бағдарламасы мектептерге енгізіліп жатыр. Бұл тәрбие бағдарламасы 7 тармақтан тұрады. Бірінші сол үлкенге, отбасына құрмет көрсету, екінші қазақ тіліне, ұлттық құндылықтарға, салт дәстүрге құрмет көрсету, үшінші мынау табиғатқа, жан-жануарларды қорғау, сосын денсаулыққа мән беру, осындай 7 тармағы бар. Осы тәрбие бағдарламасында жүзеге асыру үшін міндетті түрде ата-ана қатысу керек. Осы мақсатта да біз мектептермен, білім мекемелерімен бірге жұмыс атқарғымыз келеді. Сосын жаңағы тағы бір мәселенің бірі, бұл жастармен де жұмыс атқарғымыз келіп отыр. Бұл жастармен отбасын құруды жоспарлау. Яғни бір-біріне деген ерлі-зайыптылардың сыйластығы, сүйіспеншілігі, міндеттері. Бүгінгі күні осы ажырасудың ең көп себептерінің бірі де бұл міндеттерін бөлісе алмау. Яғни мынаны мен істеуім керек, мынаны неге мен істеуім керек, мынау еркектің жұмысы, мынау әйелдің жұмысы деп. Шынында да бүгінгі күні мынау қоғамда күйбең тіршілікке байланысты мынау күнделікті әйелді жұмыс жасайды, еркекті жұмыс жасайды, бірақ та үйдегі міндеттерді дұрыс бөлісе алмағандықтан осындай кикілжіңдер болып жатады. Осы мақсатта енді сондай бір жастарға да бір тренингтер, семинарлар, курстар ұйымдастырсақ дегенбіз. Психологтардан кеңес ала алатындай осындай бір шараларды ұйымдастырғымыз келіп отыр. Сосын тағы бір келесі жылға енді үлкен бір жоспарымыз бар. Алдағы оқу бітіретін, мектеп бітіретін балалардың кәсіби мамандыққа даярлау. Яғни өзінің мамандығын таңдауына көмектесу. Бүгінгі күні президент айтты ғой, осы
біздің облыста мысалға 300-ге жуық мұғалім жетіспейді, 200-ге жуық дәрігер жетіспейді. Неге біздің ата-аналарымыз осы мамандықтарға бермейді? Бұл дайын тұрған жұмыс орны. Мысалға мемлекеттік қызметте де көп мамандықтар жетіспейді. Бұның себеп салдарын іздестіріп, сол біздің балаларымызға бағыт бағдар беріп, осындай бір көмек жасағымыз келеді. Яғни бүгінгі күні оқыған бала сол дипломы бойынша жұмыс істесін дейміз. Себебі көп балалар дипломын алады, мүмкіндік болса грантта оқиын деп нетеді, бірақ та өкінішке орай, мысалға мемлекеттің де жұмсаған қаражаты ақталмайды. Ол баланың әке шешесі мысалға осындай университетке түсті, оқып жатыр деп, ертең бала да сол оқу орнын ақтамайды, басқа жұмысқа салаға кетіп қалады. Сол себептен балаға мындай профориентация дейміз ғой, кәсіби жұмысына бағыт бағдар беру. Осы мақсатта да жұмыс жасағымыз келіп отыр. Ата-аналар қоғамдық бірлестігі 10 бағытта жұмыс жасаймыз. Бұл бірінші бағыт сол ұлттық құндылықтарды дәріптеу, екінші бағытымыз сол отбасы құндылықтарын дәріптеу, үшінші репродуктивті тәрбие дейміз, төртінші бағытымыз буллинг және кибербуллинг, отбасындағы зорлық зомбылықты болдырмау. Тағы бір бағытымыздың бір сол баланы салауатты өмір салтына тәрбиелеу, осындай тұлғалық қасиеттерін дамыту, осындай бағыттарымыз бар. Сол бағыттар бойынша енді кездесулер өткізіп, мектептерде, балабақшаларда кездесулер өткізіп, ата-аналармен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Негізгі сол басты мақсатымыз ата-ана мен баланың арасындағы қарым-қатынасты нығайту, ата-ананың мысалға баласының алдындағы жауапкершілігін арттыру, және де тек қана бұл балабақшада, мектепте емес, біз ата-ана ретінде бала қай жаста болса да, біз оның ең басты тірегі, ақылшысы, кеңесшісі рөлін, маңыздылығын түсіндіру. Алаш арыстарының кітаптарын қайтадан басып шығарды. Бұл Мағжанның педагогикасы, Жүсіпбек Аймауытовтың психологиясы, Міржақыптың оян қазағы, Ахмет Байтұрсынұлының ел бүгіншіл, менікі ертең үшін деген, және де ең соңғы мынау Абай ғибратнамасы деген кітап шықты. Мәшһүр Жүсіптің 5 томдық кітаптары шықты. Тәрбиеге байланысты салт дәстүрлерді, отбасылық құндылықтарды насихаттайтын өзіміздің зиялылардың кітаптарын халыққа кеңінен тарату, халыққа кеңінен таныстыру. Осы бағытта да біраз жұмыстар атқарып жатырмыз. Президенттің педагогтар съезінде берілген мынау зорлық зомбылыққа байланысты мәселелерді талқыладық отбасындағы. Яғни бүгінгі күні бұл қоғамдағы өзекті мәселе деп айтуға болады. Себебі президент биыл 3 рет осы мәселені көтеріп отыр. Біріншісі ұлттық құрылтайда көтерді, екіншісі жолдауында да осы зорлық зомбылық мәселесін айтты, педагогтар съезінде де осы зорлық зомбылық мәселесін айтты. Яғни бүгінгі күні қарап отырсақ, қоғамда осы мәселе бірінші орында тұр деп айтуға болады. Енді бұған мынау қоғам ретінде отбасындағы зорлық зомбылыққа байланысты нақты бір заңдағы нормаларды күшейту мәселесін қарап жатыр. Бүгінгі күні жасыратын жоқ, отбасында дебашор дейміз ғой, бұзақы ер адамдар бар, мысалға әйеліне қысым көрсетіп, балаларына қысым көрсетіп, күн көрсетпей жатқан. Яғни бүгінгі күні қоғамда бұл мәселелерді жасырып отырғанында, отбасылар жасырып отырғанында біліп отырмыз. Осы мәселелер бойынша заңдық тұрғыдан күшейту жұмыстарын, және де бүгінгі күні 111 телефоны арқылы бірыңғай байланыс желісі ашылды. Яғни көршіңізді немесе бір отбасында осындай зорлық зомбылықтар белгісін білсеңіз, осы бірыңғай орталық колл-центрға хабарласып шағым жасауыңызға болады, болмаса психологиялық кеңес алуыңызға болады. Ол отбасындағы зорлық зомбылықты көріп өскен бала да ертең сол жолға келеді. Себебі бұл да белгілі бір дәрежеде баланың психологиясына әсер етеді. Яғни ертең ол бала тұйықталынып қалуы мүмкін, ол бала ертең суицидтік әрекеттерге баруы мүмкін,
ол бала өшін сыныптастарынан алуы мүмкін, мысалға буллинг жасауы мүмкін. Осындай бір қарапайым мысал, отбасындағы ертең қоғамға үлкен бір кері әсерін тигізуі мүмкін. Яғни бізде қазақта жақсы сөз бар ғой, ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі дейді. Сол отбасындағы тәрбие дұрыс болса, біздің бүгінгі күні қоғамдағы да қылмыстар немесе басқа да бір бұзақылықтар, келеңсіз оқиғалар азаяр еді деп ойлаймын.